Праздничные мероприятия, посвященные Дню Победы, стартовали в Кокшетау задолго до 9 мая. Кокшетау преображался на глазах. Свежая зелень деревьев и газоны, яркие первые цветы радуют глаз. Полным ходом прошло обновление стел и памятных знаков в честь военных и трудовых подвигов акмолинцев в годы Великой Отечественной войны. Ярко и празднично стало не только в центре города, но и на рабочих окраинах. За день до праздничного парада провели автопробег по центральным улицам города. В автопробеге приняли участие более 20 автомобилей, каждый из которых был оснащен двумя флагами. В конце автопробега колонна из машин выстроилась в цифру 73, напомнив тем самым, что в этом году отмечается 73-летие со дня Великой Победы. Активное участие в организации праздничных мероприятий 9 мая принял и Кокшетауский технический институт. Все эти страшные дни войны на фронтах и в тылу солдатами была музыка. Песня помогала, воодушевляла, наставляла. Духовой оркестр Кокшетауского технического института преподнес ветеранам неожиданный подарок – выступление коллектива духового оркестра во дворах их домов. Ұлы жеңіс күні, жалпы ұлттық мереке. Бұл отан қорғаудағы өшпес ерлік пен өлшеусіз даңқтың, халқымыздың шексіз қаһармандығы мен мұқалмас қажыр қайратының ең айтулы мерекесі. Ұлы жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Майдангерлердің иығына аса ауыр жүк түсіп, отаны, ел үшін от болып жанды, оқ болып атылды. Қаншама боздақтар ұрыс даласынан қайтпай қалды. Арын байрақ, намысын найзеткен ерлердің қаһармандығы аңызға айналды. Осы қасиетті күні адалдық пен еліне деген жанқиярлықтың үлгісін көрсеткен қаһармандардың рухы алдында бас иіп тағзым етеміз. День Победы – великий праздник. Это праздник торжества, героизма и любви к родине. Победа в одной из самых кровопролитных в истории человечества войн досталась невероятно дорогой ценой. Тяжким, чудовищным грузом легла она на плечи мужчин, молодых парней, стариков, женщин и детей. Сколько оборванных жизней, сколько воинов, не вернувшихся домой. Их преданность мечте видеть родную землю свободной, небо мирным, их подвиги останутся в вечности в народной памяти. По последним данным, из 1 200 000 призванных на фронт казахстанцев, половина, 600 000, не вернулись домой. Всего же из всех уголков СССР на войну ушли около 27 миллионов человек. Более 500 воинов удостоены высокого звания Героя Советского Союза. Из Акмолинской области на фронт было призвано около 90 000 человек, около 500 из них – женщины. После окончания войны домой вернулись порядка 30 000 солдат. На сегодня в Акмолинском регионе осталось всего 76 ветеранов Второй мировой, а в городе Кокшетау – 23. Кроме того, в годы войны около 5000 граждан были мобилизованы на различные виды работ. Biz бұл күнге жеткенімізге өте сондай қуаныштамыз. Бір кезде соғысқа жүргенде елге жетсе екен дедік. Соғыс бітті, армияда қызмет еттік. Армияда 10 жылға жақын солдат болып қызмет етіп, елге келдік. Семья құрдық, бала шағалы болдық. Мінекей осы жасқа 90-нан асқан жасқа келдік. Сол бүгінгі күні мынау қызықтың бәрі көріп отырып, біз үшін үлкен бақыт. Сен деді жастарды көрген уақытта біз де жасарамыз. Сондықтан праздник деген жеңіс күні құтты болсын. Этот праздник встречаются слезами на глазах. Эмоции не могут сдержать ни пожилые люди, ни молодежь. Вот это люди, которые нас защитили. Вот сегодня такое ясное небо над головой, это вот вся природа радуется. И мы все, мы очень рады и помним, и дома храним эти время от времени, перебираем, смотрим его медали. Все это они защитили, но они, правда, мы не очень много знаем, потому что все ветераны, они очень немногословные. Они такую прошли, вот эту войну, так им было тяжело и радовались. Они для нас, для всех вот это мир защищали. Ерлік, батырлық, қаһармандық ешқашан ұмытылмайды. Бүгінгідей бейбіт күн үшін майдан даласында жан аямай ерлік көрсеткен батыр бабаларымызға құрмет көрсету бүгінгі ұрпақтың қасиетті парызы. Біздің көкшетаулықтар бүгін үлкен мереке 9 мамыр күні, жеңіс күні біздің еліміздің ардагерлері мынандай соғыста қайтпаған аталарымыз
бабаларымыз бізге осындай бақытты өмір әкелген, оларды ешқашанда ұмытпаймыз. Ұлы жеңіс күніне арналған мерекелік шаралардың легі орталықтан бастау алды. Адамзат тарихындағы ең ірі сұрапыл шайқас саналатын Ұлы Отан соғысы тұсындағы халықтың жағдайы майдан шебіндегі қанды қырғын мен отанды қорғау жолында құрбан болған бабаларымыздың жанкешті әрекеттері мен жеңіс күніне жеткен сәттің барлығы театрландырылған қойылымдар арқылы көпшілікке көрсетілді. 73 года прошло со Дня Победы. В Кокшетау всегда с особой ответственностью готовят этот праздник как местные исполнительные органы, так и творческие коллективы всего областного центра. 22 июня ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. На сцене и в самом центре площади Аблайхана в течение получаса шло инсценированное представление «Орпакка Оран Булган Оллы Женес». Это яркое, символичное и одновременно трогательное действо. Ретро-костюмы и построенные в коробке колонны на 30 минут перенесли сотни горожан в прошлое. Қойылым қан кешкен соғыс жылдарының бейнесін бір сәтке көрерменнің көз алдына келтіргендей. Үзілген армандардың себепкері сұрапыл соғыс. Ол миллиондаған боздақтың ғұмырын қиды. Аналардың қасіреті, жетім қалған ұл қыздың көз жасын бүгінгі бейбіт күнде елестету де оңай емес. Алайда бұл бәрімізге ортақ ұмытылмас, ұмытуға болмас тарих. Қойылымда кеңес сарбаздарын сипаттаған жас буын сол сұрапыл жылдарды бастан кешкен батыр аталарымыздың ұрпағы, олардың жан қиярлығының жемісі бүгінгі бейбіт заман. Что солдат с кровавых не пришедшие полей. Күндердің күнінде мылтықтың шүріппесін баса-баса сүйелденеді деп кім ойлаған? С гордостью вспомнили подвиги воинов-акмолинцев, героев Советского Союза Малика Габдуллина и Сагадата Нурмагомедова. В этот знаменательный день все кокшетауцы пришли почтить память отцов и дедов, почтить память героев. 28-ші панфиловшылар Ұлы Отан соғысы жылдарында Мәскеуді жан қиярлықпен қорғаған қазақстандық жауынгерлер. Алматыда жасақталған 316 атқыштар дивизиясының негізінде құрылған. Генерал-майор Иван Васильевич Панфиловтың басқаруымен бұл әскери топ бірнеше ұрыстарды бастан өткізіп, соғыс соңында 28-дің тек 5-еуі елге аман-есен оралған. Үлкен еңбек аталарымыздың, ағаларымыздың, бабаларымыздың сол кісілер асыл еңбегінің арқасында Ұлы Отан соғысында қатысып, осы жеңісті алып берген ол кісілерді қасықтай қандарын төгіп, келешек ұрпақтары бейбітшілікте болса екен, бақытты болса екен деген еңбек сіңірді. Келесі театралдық қойылым атағы Алталашқа мәлім. Рейхстагқа жеңіс туын тіккен қазақ батыры, халық қаһарманы Рахымжан Қошқарбаевтың ерлігіне арналды. Обстреливаемая со всех сторон, лейтенант Кошкарбаев эти кровавые метры прошел со своими солдатами за 7 часов. 30 апреля в 18 часов 30 минут на фронтон Рейхстага было водружено красное знамя. Ұлы Отан соғысына Қазақстанның әрбір 5-ші азаматы аттанды. Тұрғындардың ешбірі қол қусырып аянып қалмады. Балалар мен әйелдер жұмыла тыл еңбегіне кірісті. Бұл соғыс адамзат тарихының ең қайғылы парағы. Демек, жеңісті жақындатуға жұмсалған 1418 күннің әрқайсысы арпалысқа толы болды. Батырлық ұлы есімдер ақталады, жыр болып жүректер де сақталады. Ғасырдан ғасырларға аңыз етіп, ұрпағы мәңгі бақи мақтанады.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потушен таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Это День Победы, порохом в дровах, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Еще одним ярким моментом праздничного мероприятия стал выпуск самолета поздравительных писем Победы. Сотни фронтовых открыток разнеслись над городом. Во имя Родины вы достигали величайших вершин доблести и отваги, поражали весь мир своим мужеством и сплоченностью, одержали победу, в величии которой останется навек. Победа в мае 45-го – это светлый образ, символ верности своей отчизне, который живет в каждом из нас. Символ единства многонационального народа Казахстана, его безграничной преданности своим корням и своей истории. 9 мая – это боль и радость, тоска безвозвратно ушедших, о жизнях, которые не вернуть в воспоминания горожан. Мы верим, что никогда больше история не будет знать такой бесчеловечной жестокости, говорят те, кто пришел сегодня на главную площадь города. Это наша победа наших дедов, прадедов, моего отца тоже. Всех с праздником великим, удачи всем и здоровья, и мира на земле. Кокшетауцы считают своим долгом отдать дань памяти тем, кто не вернулся с той страшной войны. Принимать участие во всех праздничных мероприятиях 9 мая горожане приходят семьями. Родные и близкие не скрывают своей гордости за подвиги отцов. Концертная программа продолжилась постановками и хореографическими выступлениями, а люди бесконечным потоком продолжали пребывать к главной сцене. Несколько поколений жителей города, от мала до велика, пришли выразить свою благодарность солдатам войны. Людская река растянулась на многие сотни метров. С каждым годом акция «Бессмертный полк» приобретает все больший масштаб и вес. И вот в Кокшетау в одном строю бесчисленная колонна благодарных потомков. Для них этот день один из самых важных в жизни. Ведь чтобы он случился, миллионы не пожалели своей жизни. Они незримо здесь. А эти шарики, как журавли, улетают в небо. Акция «Бессмертный полк» помогает сохранять связь поколений. Рассказы о войне и тех, кто вынес ее тяжесть на своих плечах, передаются из уст в уста. Но иногда о героях, чьи жизни оборвала война, их родные почти ничего не знают. Но память о тех, кто приближал День Победы, живет уже 73 года. Тамақ аш болмасын, киім жалаңаш болмасын, үй жанға толсын, дала қора малға толсын деп. Соның бәрі қазір келіп тұрған екен. Сол болса болды. Далее праздничная колонна во главе с акимом области Маликом Мырзалиным и акимом города Ермеком Маржықпаевым проследовала к памятнику Героя Советского Союза Малика Габдуллина. Дань памяти нашему великому земляку отдали ветераны тыла, молодежь города. Сондай-ақ Малик Габдуллин ескерткіштеріне гүл шоқтары қойылды. Қала тұрғындары, мемлекеттік қызметкерлері, тыл ардагерлері мен белсенді жастар ерлігі көпкелігі болатын батыр бабамызға тағзым етті. Баршамызға осындай жеңіс күнін сыйлаған біріншіден ата бабаларымызға рахмет. Осындай білектің күшімен дейді. Сол себептен ата бабаларымызға мында бір рахмет. И вот наступает церемония возложения цветов к бюсту Талгата Бигельдинова. Чеканя шаг, курсанты Кокшетауского технического института несут первую корзину цветов, как символ вечной памяти и скорби – красные гвоздики. Поздравляю всех с 9 маем. Я всем желаю здоровья, счастья и чтобы дети не слышали взрывы снарядов. Торжественный митинг и захоронение останков погибшего под Ленинградом 76 лет назад Абдулкасыма Жаманбаева в Кокшетау, безусловно, стала кульминацией празднования Дня Победы. Сотни акмолинцев собрались у монумента «Вечный огонь».
Почетный караул торжественно внес останки, награды и медальон Абдулкасыма Жаманбаева. Напомним, именно этот медальон, в котором сохранилась записка с именем воина, помогла установить личность погибшего. С февраля 1942 года красноармеец считался пропавшим без вести. На эти долгие 76 лет пристанищем для Абдулкасыма Жаманбаева стала российская земля. Солдат был захоронен в селе Гайтолово Ленинградской области. Его искали родственники, родные, отец мой, дедушка. По всем инстанциям, но результатов не было. Благодаря акимату, благодаря консульству Казахстана, всем, кто помог мне вернуть деда на родину, большое спасибо. И от лица своих родных, близких хочу поздравить ветеранов Великой Отечественной войны с Днем Победы и всех наших земляков. Көз жасымыз ағызып тойлайтын жеңіс күні Көкшетауда ерекше өтейін деп отыр. Өйткені Ұлы Отан соғысында осында 76 жыл бұрын қаза тауып, хабарсыз кеткен жерлесіміз Жаманбай Абдулкасымның сүйегі табылып, елге әкеліп отыр. Шынында да бұл өте айтарлықтай оқиға. Неге десеңіздер, қаншама мыңдаған жерлестеріміз сүйегі шетелде қалып, кейбіреулерінің қай жерде қалған белгісіз еді. Шыныменен бұл ағамыздың тілегі орындалып, сүйегі тымдың елге бұрылып өтіп отыр. И вот наступает самый трогательный момент праздника – церемония возложения цветов к монументу «Вечный огонь». Если прикоснуться к истории, то на параде 45-го женщины и дети несли букеты из полевых цветов – берез, рябины. Так пахла победа. Ұлы жеңіс күні қасиетті де қастерлі мереке. Бұл аға буын өкілдерінің жанқияр ерлігі мен еңселі еңбегінің жемісі. Сондықтан отан үшін жан қиғандарды еске алып, олардың рухтарына бас иіп, тағзым ету бүгінгі ұрпақтың мәңгілік парызы болып қала бермек. Мәңгілік алау алаңына жиналғандар, оның ішінде облыстық және қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелері, қаланың еңбек ұжымдары да бар. Отан үшін жан берген жауынгерлерді еске алып, ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Бүгінгі бейбіт өмір елі мен жерін қасыққаны қалғанша жауынгерлікпен қорғаған ұлы жеңіс сарбаздарының жанкешті ерлігінің жемісі. Соғыс ардагері Кенжебек Акумбаев 1944 жылы Көкшетауда құрылған атқыштар полкының құрамында Германияда соғысқан. Сонымен қатар 4-ші Украин, 3-ші Беларусь майдандарына қатысқан. Жау танкілерін жоюда ерлік көрсеткен жауынгер бүгінгі бейбіт күнге тәуба айтады. Жиналып сол әртүрлі өзіміздің халқымыз бар. Өзіміз ойнап, секіріп, күліп, күресіп, екі күндей ойын той қылдырса. В этот день, в 73-ю годовщину Великой Победы, у монумента «Вечный огонь» собрались едва ли не все кокшетауцы. Многие из них во время войны потеряли своих дедов, прадедов и мужей. И сегодня они принесли цветы, которые будут возложены к вечному огню, чтобы почтить память воинов. Одна из жительниц нашего города, Галина Остапенко, вдова героя Советского Союза Андрея Остапенко. Дай Бог, чтобы мир и дружба была со всеми странами. И войн, чтобы никогда больше не было. Чтобы наши дети росли с крепким здоровьем, успехами в труде и с радостью, миром и любовью, с благословением жили и радовались все живущие на этой земле.
Жеңіс бұл ерлік пен әскери даңқ, елдің бірлігі мен ынтымағы салтанат құратын сәт. Бұл күн ұлы жеңіс жолында парыз бен намысты алға қойған, елі мен жерінің бостандығы үшін жан аямай жауға қарсы тұрған қайсар мінез батырларымыз бен тылда тынымсыз еңбек еткен асыл жандардың ерен ерлігінің, биік рухының өшпес дәлелі ретінде әрқашан біздің жүрегімізде қалмақ. Ұлы жеңістің 73 жылдығын ақмолалықтар бар сән салтанатымен атап өтті. Ал ұлы жеңіс сарбаздары үшін нағыз далалық асхана ұйымдастырылды. Кешегі жау жүрек жауынгер, бүгінгі ардақты соғыс ардагерлеріне деген құрмет ерекше. Хоть воевать и не пришлось, когда война началась, мне было 11 лет, но все подноготную, как говорится, все это, фронт был 10 километров, доходил до нашего городка, так что все прекрасно знаю. И не дай бог повторения такого. Бүгінгі күн барша қазақстандықтар үшін, барша әлем үшін ерекше күн. Өйткені бұл күн жайдан жай келген жоқ. Қаншама ардагерлеріміз қасық қаны қалғанша еліміздің бейбітшілігі үшін күресті, жандарын пида етті. Сондықтан бұл күн мәңгілік ұмытылмас күн деп есептейміз. Бейбітшілік мәңгі болсын. В завершении всех торжественных мероприятий прошел концерт с участием специально приглашенных творческих коллективов и состоялся праздничный победный салют. Праздничный концерт в честь Дня Победы – мероприятие не только традиционное, но и очень символичное. Ведь, как говорится, нам песня и строить, и жить помогает. А во время войны она помогла еще и сохранять дух народа. Ежегодно на площади Аблайхана исполняется большое количество военно-патриотических композиций. Позицию девушка провожала бойца, темной ночью простилась на ступеньках крыльца. Многие люди, пришедшие на концерт, находились на площади в течение всего дня и успели своими глазами увидеть всю праздничную программу. Отдать дань уважения солдатам Победы акмолинцы приходили целыми семьями. В День Победы все аттракционы в Центральном парке работали до поздней ночи. На них охотно катались и дети, и взрослые. Атмосфера настоящего праздника и безмерное чувство гордости за наших предков – вот что особенно отличает этот день. По традиции, завершающим торжественным мероприятием стал салют Победы. В костре потушен таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы. Порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.